Good day, my dear students. Today we'll learn sound A. Бүгін біз сендермен A әрпінің дыбысталуымен танысатын боламыз. Ағылшын тілінде екі түрлі буынның түрі бар. Оның бірі жабық буындылар, ол міне алдарында тұрғандағыдай дауыссыздан басталып, дауыссыздан бітеді. Ал екінші ашық буын дегені бар, ол ашық буынды дауыссыздан да, дауыссыздан да басталуы мүмкін, бірақ ең соңғы әрпі дауысты дыбыспен аяқталады. Мына жерде міне қазақ тіліндегі еге ұқсап тұрған и әрпі дауысты дыбысқа жатады. Сондықтан бұл ашық буынды деп аталады. Енді қараймыз. Бізге бірнеше ашық және жабық буынды сөздерді берген. Қазір осыны оқып көреміз. Енді жабық буында болып оқылатын әрпі транскрипцияда, мынау транскрипция деп аталады. Екі жағында қоршалған нәрсе. Осының ішіндегі бір-біріне жабысқан мына екі әріпке ұқсап тұрған дыбыстың таңбалануы болып оқылады. Екіншісі, ашық буынды көрген кезде, то есть мына сияқты сөздерді көрген кезде, сендер оның ішіндегі әрпін бұлай дыбыстайтын боласыңдар. Деп алфавитте қалай айтылса, дәл солай дыбысталады. Кеттік, олай болса оқып көрейік. Бірінші сөз man, main. Ашық буындыда main болып оқылады. Cat, Kate. Hat, hate. Mat, mate. Plan, plain. Балалар, сендерге мен жай оқып жатырмын. Менің атымнан дұрыс қайталап отыруларың үшін. Кеттік, тағы да бір рет қайталап көрейік, немесе тек қана жабық буынды бірінші оқып көреміз. Man, cat, hat, mat, plan. Ашық буындыны оқып көреміз. Main, Kate, hate, mate, plain. Балалар, мен тез оқып кеткен болсам, видеоны тоқтатып, қайта 4-5 рет оқып шығуларыңды сұранамын. Келесіге өтейік. Енді біз сендермен дыбысталуының әртүрлі сөздердегі оқылуын және суреттермен сәйкестендіріп көрейік. Cat, жабық буынды сөз. Енді қараймыз. Бұл cat дегеніміз ағылшын тілінде мысық. Okay. The next is plate. Plate ағылшын тілінде тәрелке. Plate. Okay. The next is rat. Rat ағылшын тілінде тышқан дегенді білдіреді. Rat. Okay. Келесін тыңдап көрейік. Map. Map ағылшын тілінде карта дегенді білдіреді. Map. Okay. The next is plane. Plane ағылшын тілінде ұшақ дегенді білдіреді. Plane. Okay. The next is mat. Mat дегеніміз ағылшын тілінде коврик немесе кілемше дегенді білдіреді. Mat. Okay. Mat. The next is cake. Cake ағылшын тілінде торт дегенді білдіреді. Cake. Okay. The next is ant. Ant құмырсқа. Ant. Man. Man ағылшын тілінде адам дегенді білдіреді. Man. Okay. The next is lamp. Lamp дегеніміз Lamp. лампа. Келесіне өтейік. Clap. Clap ағылшын тілінде қол шапалақтауды білдіреді. Clap. Okay. The next is bag. Bag. Ол сөмке дегенді білдіреді екен. Келесі cap. Cap ағылшын тілінде Cap. кепка дегенді білдіреді. Bat. Bat ағылшын тілінде Bat. жарғанат дегенді білдіреді.
Келесі сөз hand. Hand дегеніміз ағылшын тілінде қол. Hand. The next is hat. Hat ағылшын тілінде шляпа дегенді білдіреді. Jam. Jam ағылшын тілінде варенье дегенді білдіреді. Can. Okay. The next is pan. Pan ағылшын тілінде кастрюль дегенді білдіреді. Pan. Енді балалар сендермен сөздерді оқып көреміз. Read. Оқы. Бұл жерде, мына жерде осы сөздердің барлығы ашық және жабық буындылар аралас келген. Енді бірге оқып көрейік, иә? Man, make, bag, cat, map, cake, mat, plane, clap, plate, rat, hand, Kate, hat, fat, pen, hand, leak, cap, nap, bet, has, take, have. Көріп тұрғандарыңдай, но ең соңындағы have деген сөз бұл ашық буындыға жатады, бірақ ережеге бағынбастан мынау a болып оқылу керек болған әріп ә болып оқылады. Have. Балалар бірнеше рет тоқтатып қойып, сөздерді менен кейін мен әдейілеп жай оқыдым. Жай оқығанына байланысты сендер де артынан қайталап отыруларың керексіңдер. Сонда сендерге оңайырақ, тезірек жаттауға, сөздердің оқылуын оңай үйренуге болады. Келесі. Sam. Sam has. Sam бірінші адамның аты. Sam has бар дегенді білдіреді. Sam has a cat. Sam and Sam және. Sam and Dave. Sam және Dave. Sam and Dave have. Sam және Dave де бар. Sam and Dave have a cake. Sam'ның және Dave'дің торты бар. Kate. Адам атауы. Kate, take. Kate, алды. Kate, take a plate. Kate, тәрелкені алды. Kate, take a plate. And Kate, тәрелкені алды және. Kate, take a plate and a pan. Kate, тәрелкені және кастрюльді алды. Енді балалар, біз сендермен A әрпінің жабық және ашық буынды қалай оқылатынын жақсылап көріп шықтық. Енді сендердің жұмыстарың келесі тапсырмаларда көрінетін болады. Тапсырмаларды толығымен орындаймыз. Жақсы оқып үйреніп алу үшін және кураторға жіберуді ұмытпаймыз. Goodbye.